рухани астананы дамытудың бірінші кезеңі аяқталып негізгі әлеуметтік инфрақұрылымы қаланып келеді осы уақыт ішінде 251 жоба іске асып 123 нысанның құрылысы аяқталғаны белгілі түркістанды дамыту үлкен жауапкершілік деген облыс әкімі бүгінде шаһарды дамытудың екінші кезеңіне ден қойып қаладағы құрылыс нысандарын аралап жұмыс барысын кезекті рет қадағалаудан өткізді түркістанды түркі әлемінің орталығына айналдыру міндетін қойып жауапты басшылар инвесторлар осы ...да құрылысқа атсалысып жобаны жүзеге астырып жүрген азаматтар өз істерін адал атқарулары тез. қаланы 100% ғаздандыру газдандыру нәтижесінде экологиясы жақсарды жан жақтан су көздерін тауып қаланы жасыл желекпен көмкерудеміз деген өмірзақ шөкеев әрбір нысан бойынша өз ұсыныстары мен ескертпелерін білдірді